Петропавлдық бизнесмен қарызын қайтармай жүрген серіктесін басынан мылтықпен атып бақилық қылды. Қандығол қылмыскер тәртіп сақшылары өз еркімен барып адам өлтіргенін мойындаған. Оқиға қарашаның 6-сы күні түскі бірлер шамасында қаладағы Океан сауда үйінің маңында болды. Кәсіпкерлердің бірі наубайхана бастығын, ал екіншісі оған бидай тасымалдаумен айналысқан екен. Күдіктінің айтуынша, наубайхана бастығы оған берешегін қайтармай созып жүрген. Ортақ мәмілеге келу үшін қарыздар кәсіпкермен Мерседес автокөлігінің ішінде кездеседі. Алайда кәсіпкер осы жолы мүлдем берешегін қайтармаймын дейді. Осы кезде ашуға булыққан азамат 16 калибрлі .58 маркалы шолақ мылтықтан оқ атқан. Тергеу барысында анықталғандай көлік ішінде тағы екі куәгер болған. Қазір олар қанды оқиғаға байланысты тәртіп сақшыларына түсініктеме беруде. Бұл факт бойынша қылмыстық кодекстің 96-шы бабына сәйкес қылмыстық іс қозғалып, сараптама жұмыстары жүргізілуде. Қазіргі уақытта күдікті Петропавл қалалық ішкі істер басқармасының уақытша қамау абақтысына жабылды.